Мектепке бардым. Сол мектептің ең үздік оқушысы болдым. Құлыным-ау, қаншама балалар амалсыздан барады мектепке. Сенің де бармайтының менің жанымды қыныштады ғой. Айтпақшы, мам, сол мен жазылады дедіңіз ғой. Көп ұзамына қараңғылықтан шығасын деп өте берген едіңіз. Әрине, құлыным, маман қашан алды беді сені? Міндетті түрде жазыласың. Көрде тұр. Шыным сол. Қане, құлмын, одан да тамағыңызшы. Мә, ала ғой. Туф, тағы осы тамақ па? Енді жаным ау, басқа тамақ болмайды ғой саған. Қане, жазылған соң басқа тамақ жесін. Қане, жеш тамағы. Күнде жүре алмаймын, басқа тамақ жесем. Түнде де жүре алмаймын ба? Жаным, бәрі дұрыс болады. Қане, тамағыңызшы. Мам, оған игровой приставка алып беріңізші. Төрт қабырғаға қарап, ұшым бұсып кетті. Ана кезде әкең уәде беріп еді ғой. Алып береміз. Рас па? Әрине, шоным. Сіздер сондай жақсы көрем. Шоным, қан, тамағын іше қойшы, суып қалады. Аңыма кетті домалақ. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіз бе. Отыра қойындар. А, басқа балалар қайда? Қоңырауда. Қоңырауға әлі неше минут бар? 5 минут. Апай, қандай тақырып өтеміз? Балалар, бүгін сендермен өте қызық тақырып өтетін боламыз. Ежелгі ғасырлардағы мыстан кемпірлердің өртеу дәстүрі. Қалай, қызық па? Иә. Апай, бір сұрақ қойсам бола ма? Иә, қоя ғой. Апай, өмірде вампирлер бар ма? Көздері қайдағы вампир? Әсемнің ағасы вампир мысалы? Ей, ойнап айтамын. Мысалы, мысалы. Апай, мысалы өмірде дәл сондай вампир сияқты адамдар бар ма? Иә, күн көзінен болатын аллергиясы бар адамдарды вампир деп атайды. Мысалғыда күн көзінен кәдімгі бөртпе секілді, аяқ-қол дененің барлық жеріне шығып, қызыл болып әсіп, олар қышитын болады. Осыларды бөртпе деп атайды. Күн көзінен болады. Бәсе, ағаға да күнде қол сала береді. Ары қарай тыңдайық. Күннен болатын аллергияны тез арада анықтап, міндетті түрде ем қабылдауға жет. Әйтпесе, дерттің асқынып кету қауіпті өте күшті. Бұл дертті медицинада күн жемі немесе күн ұшығы деп атайды. Күннен болатын мұндай аллергия көбінесе күн қатты шыққанда немесе күннің астында көп жүргеннен пайда болады. Сәлеметсіңдер ме? Қанекей, орындарыңа жайғасыңдар. Қазір сабағымызды бастаймыз. Отыра ғой. Кешегі оқиының ғашы қайф болды, е? Қолында кітапты оқитын адам сабал болапсың ғой. Тиіспеші, немаре құлыптапсың. Не қарайсың? Ағыңа айтып бересің ба? Мен ағамнан қорқып тұрсың ба не? Кім? Мен ба? Сен ағам үйінен шығып алсыншы бірінші. Сен бала бар ғой. Мен берме адам өз басынан түспенше жеңіл көре береді ғой, кеттім. Алтайның сөзің асық болған сияқты. Осы ұпаның ағасы шынымен неге сыртқа шықпайды? Ауылатын шығады. Немен? Жалқаулықпен ба? Жоқ, күнге шықпайтын вампир.
Ән берме адам өз басынан түспейінше жеңіл көре береді ғой. Эх, егер мен солай ауырсам, арманым жоқ. Ойлаш, сыртқа шықпайсың, ешкім сені жұмсамайды. Сабаққа мүлдем бармайсың. Кайф қой. Мен өскенде мұғалім болам, күште кіріп ақша табамын. Ол үшін бірінші ақылды болу керексің, сенің миың жоқ қой. Ой, әпке. Болды қойдым. Сен ше өскенде кім боласың? Адам болам. Ой, бір сенде дұрыс нәрсе айта ма деп ойласам. Полицейский болам өскенде қылмыскерлерді ұстаймын. Мұнда не істеп отырсыңдар? Сені күтіп отырғанбыз, қайда шал болып кеттің? Дәрішіп келдім. Біз Ұлпан екеміз өскенде кім болатынымызды ақылдасып отырмыз. Сен ше өскенде кім боласың? Ешкім. Шықшы. Неге сонша ашуланасың? Жай сұрадық қой. Әдейі сұрайсың ба? Жанмұхамбет, қой. Жай сұрады ғой. Ол әлі кішкентай ғой, ештеңе білмейтін. Біліп тұрып неге сұрайды? Ешкім де болмайды. Өмір бақи осы жерде қамалып отырам. Болды ма? Біз жай сенімен уақыт өткізгіміз келді. Опа, қыздар екі. Алтайыр, басқа жаққа барып ойнаш. Ей, сендер қызық екенсіңдер. Бұл жерде ойнайын ба, ойнамайын ба, сендерден сұрамаймын. Алтай, біз ренжісек бір-бірімізден кешім сұраймыз. Ал сен мүлдем кешім сұрамайсың ғой. Сосын біздің ағамыз туралы ештеңе айтушы болма. Не сонша жабылып отырсыңдар? Мен біреумін, сендер төртеусіңдер. Сонда әділетсіздік жасауға бола ма екен? Онда ауру туралы олай айтпа. Не болды, қонақ түсіп кетті ғой. Сендердің басқа айтатын әңгімелерің жоқ па? Қанша күннен бері осыны айтып жатырсыңдар? Ұлпан, біз емес қой оны айтып жатқан. Айтайыр ғой өзіңді бірінші бастаған. Ұлпан, мен неге қайтадан шаршадым? Оның үстіне мына Алтайыр келіп бәрін құртты. Кішкене ойнатып алып па? Әсем, жүр, үйге кірейік. О, уже қашып жатсыңдар ма? Кетсең кете беріңдер, өзім ақ ойна аламын. Осы жасағаннан рахат аласың ба? Иә, не істейсің ол? О, ағаларың шығыпты ғой, сенсация. Туы ғой, басқа жерге бар, ойнашы бар. Иә, біз бүгін ағамызбен ойнаймыз. Мен қарындастарыма екінші тиісу болма. Тиіссем не болады? Ағамнан таяқ жейсің. Әсем, ол сенің ағаң ба? Иә, бүгін мамадан рұқсат сұрап шығыпты. Бүгін мен малға шығым. Бүгін мен ұрысқым келмейді. Одан да қызық қылып ойнайық. Айналадағы естіген бала жалғыз сенсің. Одан да дос болайық. Онда бірінші Алтайыр бізден кешірім сұрасын. Кешірім сұрағанда... Бол! Сұрамайым ау. Не істейсіңдер? Болды, кетсе құрысын. Енді волейбол ойнайық. Балалар қайда? Опа мен Әсем көңкілер болмай? Не болып қалды? Кім жетті? Сол баяғанау көшедегі балалар ғой. Жанмұхамедті мазақ қылып елге кете береді екен. Айтпақшы, Жанмұхамедтің ем бойынша бүгін сөйлесіп келдім дәрігерлермен. Иә? Иә, Алла қаласа Алматыға шетелден бір жақсы вакцина салып кепті. Онда өзің барып келесің ба? Барғанда екеуміз де баруымыз керек. Мен ба? Иә. Бірақ сен өзің де білесің ғой, Жанмұхамедті қалдыруға болмайтынын. Түсінемін ғой жаным. Бірақ та екеуміздің де қолымыз керек ата-аналардың. Жарайды, бір шешімді табамыз. Айтпақшы, Жанмұхамед қайда? Жанмұхамедті мен жаңа балалармен ойнауға жібергенмін далаға. Неге? Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Жүгер, сабақ оқу керек, я шаршадым, әлім жоқ. Айтпа, білмеймін, бірақ мен қатты шаршамадым негізі. Онда мені үйге дейін арқалап апаршы. Құмаш? Ой, менің бүгінгі сені көру лимитім бітті, тыныш кетші. Мәссаған қандай мерімді едің? Шынымен де әлім жоқ, сенімен қырылатын, не үшін келдің? Математикадан үй жұмысын істесеңдер көшіруге беріңдерші. А? Б, алфавит түгіл дейміз ба енді? Қазаққа айтып тұрмын ғой сендерге. Әзілеп тұрсың ба? Может, үйіне барып үйінді жинап берермін, тағы не айтарсың? Неғып бір мысық ұсап, рылдап кетесің үрей? Өзі мысық, сағандап терімді бергенше сабағымыз боп кетсін. Ау, мен. Жынды. Құрша, не үшін келдің, сонда айтшы?
жай кешегі балаң қалың білейін деп қалай өзі? Ой, біздің қамызды ойлап келдің ба? Қандай күшті. Ал енді құры жынға тимей. Не бірдене болса, ұрысуға дайынсыңдар. Мен сендерге шын ниетпен көмектескім келеді. Айтшы, Фариза. Қыздар негізі бір мүмкіндік беріп көтсеңіз болады. Не істемекшісің сонда? Ақыры тек түнде шығады екен. Түнде ойнайтын ойындарды ойнаймыз. Сен де бізден бірге боласың ба? Иә, менде күшті ойындар бар. Барлығымыз бірге ойнаймыз. Қыздар. Доспыз ба? Шын ниетпен? Онда кешке көріскенше. Сен кешке келесің ба? Ой, жоқ, мамам жібермейді мен. Жібермейді кеп. Мен де солай қашан далаға еркін шығады екен. Даже күндіз терезеге қарай алмаймын ғой. Балам, не істеп отырсың? Көрмей тұрсыз ба? Жай ғана отырмын. Өмір бақи өстіп жай ғана отырып кетемін. Қой, олай айтпа. Ертең ақ сауығып кетесің. Өзіңіз де соған сенбейсіз ғой. Олай деме, балам. Ертең кешкісін достарымен бірге далаға шықсаң қалай қарайсың? Рас па? Иә, құлыным. Рахмет, әке. Балам, сен үлкен азамат болдың. Мен сенен үлкен үміттер күтемін. Сен жауаптысың, ақылдысың, балам. Жақсы ма? Жарайды, әке. Рахмет сізге. Жақсы, балам. Yes. Кешегі танысқан балаларды көретін болды. Енді күшті болатын болды. Әлемде өмір сүруге түк қажеті жоқ заттардың барлығы қымбат бағаға өтеді екен. Мынаны қараңдар. Мама маған ондайларды ысырапшылдық деген. Ысырапшылдықты жасауға болмайды деген. Біздің де заттарымыз қымбатқа өтсе ғой. Соны сен қалай сатпақшысың? Жанайым, сол да қиын боп па? Қазір барлық мамалар Пиндодоға салады ғой. Иә, мен де тура солай сатып қоям. Кейін бір ысырапшыл мама сатып алады. Аа, жақсы екен онда. Онда соған көмектесейік па? Көмектесіңдер, бір ақша бермеймін, кейін. Онда сенің біткеніңді күтеміз, сосын ойнаймыз. Қазір тегін ештеңке жоқ деген мама маған. Ертең мен онда осыны сатып болғанша сол ақшаға сатып ала салам. О, сенің аңаң қарап тұр екен. Бұрында осылай бізді бақылап отыратын бет. Иә. Кеше шықты ғой, кеше шықты ғой, бүгін шыға ма? Білмейім, мама рұқсат берсе шығады ғой. Шықсан шықсын, көп болып ойнаса қызық болады. Сулейба! Сулейба! Мен бәрінді жендім, мен бәрінді жендім, мен жұмбаймын. Әлтайыр, сен арамдықпен өттің бәрімізден кейін жасап. Қоя бер, жұмғар адамады қызық болады ғой. Жарайды, мен жұмасайын. Тіпті бір жерде тығыла беруге шаршадым. Онда сен 40-қа дейін санайсың. Ақырке тығыл. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Кім тығылмады, сол 40. Ана жолдың артында Ақырке мен Кәусар тұр. Ақырке, Кәусар, қабырғаның артындасыңдар, көрдім. Алтайыр, сен айтып қойдың ғой, ә? Ой, бұл сондай айтып қоя береді. Әділетсіз жеңіп атта соған қуанып жүреді. Мен айтпадым ғой. Жанмұхаммед, айтшы, мен айттым ба саған? Жоқ, айтқан жоқ. Айтса да мен бәрібір сендерді тауып алар едім. Жарайды, кімді бірінші көрдің? Ладно, мен жұмасайыншы, тығылыңдар бар. Шыққан бастайды, ақыр кесем ба? Жан Мұхаммед, бала ғой, бірінші сол бастасын. Жарайды. Стоп, Жан Мұхаммед, сен аяғың сықа тиді. Сүйген жоқ қой, қайдан көрдің? Ұлпан айтшы, сүйген жоқ қой. Сүйген жоқ сияқты. Жарайды, жалғастыр, бірақ келесе стоп дегенде бірден тоқта.
Жан Мұхамбеттен соң мен болайын. Соңында алып кетем ба сонда? Жоқ, сенен кейін мен барым ғой, тағы да секірем ғой. Сендер менің көзіме шөп салып, менсіз ойнап жатырсыңдар ма? Өтірік ойнатасам, аш дос болғанымыз кеше ғой. Вот именно, дос болғанымыз кеше. Ал сендер бүгін сатқындық жасап отырсыңдар. Қалай сенем енді сендерге? Мына үндемеген саған қайтеді? Ұрсай онда мені. Мен апамнан қаштым, мен атамнан қаштым. Сенен де қашам, жауыз қасқыр. Ей, өзің қасқыр. Қалай аға күшті екен? Қандай күшті екенін білсең ғой. Сендермен бірге мектепке барсам, одан да күшті олар еді. Достар, үшірту менде ұйықтататындары бар, керек болғалымы дегенім ғой. Осы сендер неме? Не туралы сонша сөйлесіп жатырсыңдар? Альтеер мырза, біз маңызды нәрсе шешіп отырмыз. Ойбай, ол не тағы? Алтайыр, отыршы сөйлей бермей. Жарай, жарай, не болды соншама? Біз өзіміздің ашу мен ренішімізді жендік па деп ойласам. Сонымен күзетші ағайды қалай көндіреміз, ұдылап кетіп қолқытамыз ба не? Ұйықтататын дәрі берілікті болдығы не проблема? Қыздар олай қатыгез болмаңдаршы, жай ғана күзетші ағаймен сөйлесіп көрерміз. Көнсе жақсы, көнбесе дәріміз лезін қатырамын десе, иә? Жоқ, басқа маң тауып көреміз, солай ма? Солай не болса да, біздің жоспар бүгін іске асуы керек. Менде бір ой бар. Қандай ғой? Қазір біз жақсылап тұрып тамақтанамызда, сосын әрі қарай талқылаймыз. Ой, бір сенге күшті нәрсе айтама деп ойласам. Альтеер, қумашы! Кәусар, осы сен неге менің идеяларымды кері тарта бересің? Дұрыс айтпайсың ғой енді. Сұрасаңдар айтам ғой. Айту үшін жүрген жоқпын ба? Айтшы ал. Ой, бұдан қайбір жетіскен идея шығады дейсіңдер. Алтайыр, сен одан да күзетші ағайға барып, ақырын намекпен сұрап көрсе, кешке келсе қалай болады деп. Бірақ абайлап сұра. Тамақ жейміз ба сонда? Баршы! Жарайды, кеттім. Араларында жалғыз жігіт екенмін ғой, бір ерлік жасап кетейін сендерге. Онда мен де барам. Ой, мен де баруым керек еді. Қызық берме айтқосашы. Жанбей ағайдың әңгімесі маған қызық негізі. Сол ғой, өмірі әрқашанда экшен болады деп жүреді. Сүлей, берме сабақтарына барыңдар, қазір қоңырау соғады. Топырал, не істеушіңдер? Ағай, просто аппетитно жеп отыр екенсіз, а? Қарындарың ашты ма? Жейсіңдер ма? Жоқ, ағай, өзіміздің де ақшамыз бар, просто уақыт болмай тұрды. Уақыт болмайтын әне болып қапты. Ағай, сіз қадамыңдан қорықпайсыз ба? Жоқ, мүлде қорықпаймын. Негізі қорқу керек қой, түнде келеміз ба дегеніміз ғой. Түнде келгеніз. Ағай, просто сізге жанымыз ашиды. Ойланыңызшы, сіз бір өзіңіз жалғыз қараңғы мектепте қаласыз. Мен ойламақ қойыңдар. Ағай, сіз ойлап тұрмыз ғой. Түсіндірші, мен күндіз сендерден әрең басым аман қалады. Түнде мен сендерсіз рахаттанам. Ағай, сізді ойлап тұрмыз ғой. Біз келіп, сізбен бірге ойын ойнап дегендей. Жоқ, басымда қалмаңдар. Барыңдар. Ту, жаңа айтқан, тыңдай салу керек еді. Енді не істейміз, күзетші ағай, келіспесе, мына мектепке енді бізді кіргізбей. Менің қарным аш болса, идея деген нәрсе мүлдем кірмейді ғой. Жарайды, тамақтанып кетші, бәрібір пайдаң тебіп жатқан жоқ. Ойбай, пайдасы жоқ жет. Жұмсағанда бәлел дейсіңдер ғой мені. Жарайды, кеттім. Осыны не ертіп жүрміз? Қоя берші, оны ағайға енді өзіміз не істейміз? Қызырға барып қайтайық, бір амалын табу керек. Түф, бұл да біз қызығы тұғып кірмейтін шығамыз енді. Не деді? Тұғып кірмейтін шығамыз енді. Фариза, сен ғажапсың, әрине тұғып кіреміз. Аға, бүгін сізбен бірге ұлпан екеумізде барайықшы. Біздің сізге дайындаған тосын сыйымыз бар. Жарайды, қайда барамыз? Ешқайда бармайсыңдар. Қалай сонда? Балам, сен енді күндізде, түнде де далаға шыға берсең болады. Анашым, ақыма күнге шыға болмайды ғой. Соны айтамын ғой, анашым, сізге не болған? Анашым, бәрі түсіп па?
Әрине, балам, бәрі дұрыс. Балам, білесің ба? Сенің еміне вакцина табылыпты. Сұтақ, Осман. Құлымау, осы жолы бәрі дұрыс болады. Көрде тұр. Балам, сен шенді. Осы жолы емі болады. Өйткені ол емнен қаншама балар емделіп жатыр дейді. Мам, осы мен жүргеніміз қанша болды? Босқа ақша құрту болып жатыр ғой. Байқаймайсыз ба? Құлымау, мамаңа сенші осы жолы. Бәрі дұрыс болады. Жарайды, бірақ неге бізге талаға шықпа деп отырсыз? Енді, баламау, әкең екеуміз айындаймыз ғой. Сендер далаға шығып, бір нәрсеге орын қалсандар қайтеміз. Туу, анашым шамал серуін деп қайтамыз ғой. Болды, қойш. Шықпайсындар дедің ба, шықпайсындар. Жарайды, мен кетіп барам, жарай ма болар? Жарайды, анашым, уайымдамай барып келіңіз. Біз үйде тыныш отырамыз. Е, алтындарым сол. Жарайды, жақсы, мен кеттім. Мен есікке оқиын. Ұлпан, біздің жоспарларымыз ше, ана жақта бәрі бізді күтіп отыр. Мама, бәрі біз жібермейтін еді. Ешкімге білдіртпей барып келеміз. Не туралы айтасыңдар? Кеттік, саған тосын сыйымыз бар. Сендер маманың не айтқанын естімедіңдер ма? Ешқайда бармаймыз. Аға, біз сонша дайындалып сізге тосын сый дайындадық. Ана жақта бәрі бізді күтіп отыр. Сонда сіз біздің еңбекті зая кетірмекшісіз бе? Егер біліп қойса, біз Әсем екеуіміз жауап береміз. Жарайды, бірақ кейінірек шығайық. Әйтпесе шықсақ, мама көріп қоюы мүмкін. Келістік. Мен маманы алдап шығып кеттім. Ақыран ағай, мемтеке ұсталу сақайша кіртіған екен сонғай. Білмейім, ұсталып қолмайтын шығамыз. Я, ұсталмау керек, не жүгілді ұқтап жатыр деп ойлайды. Бәліміз күне менің айден бүлдетпей шығып кетіппіз ғой. Достар, іші што, мен ұқтататындары бар керек болғаны дегенің ғой. Біз келдік. О, қалайсыңдар, зап кеттіңдер ғой. Маман кеткенін күтуге тура келді. Сонымен қандайсы ол барықтарын бірге ұйымдастырған? Бәрін бөлігі асық тұра екенсіңдер. Сәл шыда сай? Я, тосын сөйіп қалғандырыз. Тұра білмей жүріңдер кеттік, балайық. Әлі ертеміз пе? Жоқ, қайта мектеп жабылып қалмай тұрғанда ішіне кіріп алуымыз керек. Мектепке барамыз ба? Бір жасаған тосын сөй саған айт деген ойдамыз. Терезеден кіре береміз ба? Бірінші соны ақылдасып алайық та. Ақылдаса берсең осы жерде азанға дейін отырасың. Одан да сразу әрекет жасаған дұрыс. Солай ма, жеке? Солай шығар. Тұра білмей жүріңдер кеттік, бадайық сыққа есікті құлттап қойсақ, кіре алмай қаламыз. Менің план қағазым бар, сонымен жүрсек ештеңе де болмайды. Насвет, қашан өшеді, ішке кіре береміз ау. Мен есебім бойынша 15 минуттан соң өшу керек. Қыздар, жігіттер мүмкін қайта береміз ау, мен жәліп қорқайын дедім. Екісі сен бастадың ғой. Мен шынымен бой кіріп кетеміз деп ойламадым. Мектептің алдынан қайтамыз ба дегенім ғой. Оның бәрін бағана аулада айту керек еді. Мектепке екі қадам қалғанда артқа шегінуге болмайды. Жақсы, Әсем дұрыс айтады. Жамахаметтің көңілін көтере бәріміз керек қой, дұрыс па? Мен қатты керек деп айтпадым негізі. Маған жай мектепте түнде кірген қызық. Сәлем достар, бүгін біз түнде достарымен мектепке кірейін деп отырмыз. Одан қыздар, біз мектепке бөлініп кірейік, әтпесе бізді Ахыранек ағай ұстап алады. Киноларды бүкіл сондық осы сөзден басталады ғой. Үйтіп құдыртпай қояқшы, мектептің ішіне кіріп алып бірақ бөлінеміз. Ұстап қалса не болады? Сол кезде оны көреміз. Бізде түсіп кетіп қалған сияқты, жүріңдер кіре берейік. Кілтіп жүріңдер, Ахыран ағай. Бірақ тыныш. Тез, давай, тез, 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 давай, кірсеші, кезек, кір, давай, өзім. Мұнда кілт жоқ екен. Достар, анақты көзет жағаға келе жатыр. Жоқ, амай. Адамның қалған ұшқы ғой, осы ұшқымен сек мәңгі және есте қалатын нәрселерді ғана жасам. Кәусәр адамға ауызды сөйлеу үшін береді ғой. Бірақ базар жоқ стратегиялық қимылдарға тұр. Бізге ең алды.
мен көзіншен жасын алды. Бірдене қойлап тағым кей. Бір сәтті ауызға лақтыру керек еді, күзет жаға естетін не болса. Лағдырадым бір сәтті бейттер. Айдың кабинетіне көтістеуге барайық. Достар, онда біз Альтаир екеміз күзет үшін бақылап отырамыз. Шәжет қымыз бір қайдайықшы. Шәжет қымыз. Зар, кешіріңдер мен. Е, ошыққа кіресің ба? Е, арманымеді ғой ошыққа кіру. Көріп тұрсың ғой, мұрыз көйтіп олет жабық кен. Е, болмайды ғой. Кім біліп бара жатыр? Оның үсіне қазіргі уақытта қыздар мен ұлдардың айырмашылығы осы жерде и роддомда ғана шешілетін болды ғой. Е, еркек өз. Ау. Мұны бұл формасыған әдейім ұтырады екен ғой? Да? Жаңын алдың ғой? Иә. Ауырыстаным, мен? Арррррр. Бұл жұмыс дәйіп. Арррррр. Болды, қойы, қойы. Тамақтарым ол жерей ма? Жерейді. Жақсы сүйінім, табай. Ұлба. Сары жоқ, но кісі сәл болмағанда мал болып кете жазады ғой. Мә, жолда қарын ашып бара жатыр. Екеуміз бір нәрсе ойлап тұрмыз ба? Кеттік. Мен осылай болатыным біліп, кинода көрген нәрсемді тексеру үшін мына заттарды алып келдім. Теория бойынша бояшу үшін кемінде 15 замок түрін білу керексің. Бұдан шығады, бұл бәрін біледі де жүреді ғой. Өмірі тіміз кілін жүреді десей, өзі білмейді, білген тілін алмайды деген осы сендер емес ба? Ой, мынау көп кішкентай болып алып, ақыл айтады ма еші? Көп жасағанын емес, көпті көргенде менен сұрандар, мен көп кино көргем. Осы неге сен кинодағы кен нәрселерді қатты қабылдайсың? Өмір кино емес, оны ұмытпау керек. Отыр. Рахмет, осы жерде бір пайдалы іс істедің ғой. Шет құлап қала жаздадың ғой. Кірейік, иә. Ту, Әсем, үйінде жүрген жоқсың ғой, чем бөле заңыз сырып кеттік. Есіп қойса не істейміз? Тез-тез тапсай. Қазір ұрыста бермеші. Бүшіп жатыр. Жоқ, жанайым, сен келіңіз ба? Мені телефон бізілді, мені кімес, сені қой. Алсайшы тез енді. Алло? Қас кірін жатырыңыз? Туалар ұшқа тап қойыпты. Бір кірік көрем ба, деп ойлап едім. Кіре салайықта кім біліп жатыр? Ондан атанақана кетейші жүріндер. Жүріндер кеттік. Жабыспай, ажы шөгітініш. Ой, алдына мақсаттыр ошыды бір кішкіндай қыз қайтыс болған, соның елесі бар деп еді. Соны дәл осы жерде айту керек ба? Ой, ана жете беріп отыр қазір. Құдай берді деген осы екен ғой. Мә, осы жердің самсасы маған қат ұнайды. Бірнеше рет Әсем әкеп берген, ертең біліп қоймай ма? Бауырым, біз бұл жүрде жесек те, жемесек те бәрібір. Үлші давай армалайбыз. Мен өзіме екі порция мантай, екі кола ласылым қарным ашып тұр. Мен қарным соңын шашып тұр. Күл қаладын тағысай. Не армада отырмыз? Есік ашып көп өзі. Дей, жабық қо. Ақырайындың қадамдар емес ба? Кетік қашайқын. Thank you.
ұйықтап жатыр ау деймін. Қап бір күніміз босқа кетті. Айтпай ма, жібере саламыз деп. Енді оларды өздері де білмеген ғой. Дастан, балалар жоқ. Қалай балалар жоқ? Масқара, қайда кетті бұлар? Құдай ай. Балалар, қайдасыңдар? Таңдатып қалды ғой. Иә, таңдатты масқара. Қайда жұбатын дейлік? Иә, ғана жалғыз өздерін қалдырып кеттік. Так. Дастан, дереу полицияға хабарлашшы. Мынаны қара. Дастан, мынаны қарашы, балалар мектепте жүр ғой. Масқара түнделетіп несе жүр бұлар мектепте? Тоқта, сен үйде бол, уайымдама. Мен мектепке барып келейін. Жарайды. Жарай ма? Уф, әзір дегені жиналдық қой. Мына төрме сабақ өте аламыз ба? Сабақта өтеміз бе не? Иә, бізде Ұлпан мен Ақырке күшті сабақ дайындап келді. Ойбай, мен бүгінгі сабаққа дайын емеспін. Екі қой салыңдаршы. Күндіз түні сабақ оқимыз деген біздер ма сонда? Маған охранник ағайдан қашу көбірек ұнады. Не білдіріңдер? Біліп қойған жоқ па? Біліп қойсам мына жерде тұрмайды ғой. Онда ағайды қорқытайық. Ей, қойыңдар. Егер бұны біліп қойсам мына жерде шу болатынын білесің деді ма өзі? Өтініш, бір-ақ рет қана. Сосын тыныш қайтамыз. Менің әжетхана шыққым келіп тұр. Бірінші сол жаққа барайықшы. Онда сендер бара беріңдер. Біз күзет жағайдан қайда екен біліп жоспар құра береміз. Мен де сендермен барам. Әй, нен дауыс е? Әй, қой. Айша, сен бат? Білсім абай, сіздік кім бар? Әй! Кім бар, әй? Шығы! Әй! Шық! Кім бар, әй? Ау! Ау! Әй! Айша! Әй, мұнда елестер бар сияқты. Қарашы, есіптің аш. Естідің ба? Әй, әй, мектептеріңіз, балаларыңыз. Әй, мұнда елестер жүр деймін. Не үшін мектеп келесің? Жүрет, кесен кеш. Тезет, мен қорқып отырмын. Балалар, бұл не сұмдық, а? Не істеп жүрміз мектепте? Әй, балақандар, но не масқара? Түнделетіп не істеп жүрсіңдер мектепте? Тез үйге қайтыңдар. Пап? Үйге барған соң сөйлесеміз. Бірақ бізде осы бойынша балаларды. Мен балама түн күндіз далаға шығуға болмайды. Ауырып қалса кім жауап береді? Сіз жауап бересіз бе? Кешіріңіздерші. Олар қайталанбайды. Балалар, бұлай жасауға болмайды. Қазір ата-аналарыңа хабарласып қойдым. Осында келе жатыр. Ертең ата-аналар жиналысы. Күн шығып келе жатыр. Далаға шығайық. Аға, болмайды. Өмір бақи тығылып жүре алмайды екен. Мен сендер сияқты далаға шығып, күн сәулесіне шомылғым келеді. Терезеге күні бойы қарап отырып, ойнайсыңдар. Мен енді не істерімді білмеймін. Еркелемей тұрса енді? Ой. Кафтер әзілдемей қойш. Енді күнге шықтың ғой дегенім ғой. Әзірге бар жақсы, өлмедім. Шынымен ба, жүрегін айнып қысқын келіп тұрған жоқ па? Нормально отыр ғой, бірдене болса бізге де көрінетін шығар. Иә, сәл сабырсап күтекші. Бірақ енді бірнеше күн болды ғой, бірдене болса болатын еді. Иә, үйдегілерден әзер сұранып шықтым ғой. Түнімен үйде болмаған үшін әкемнен плотно таяқ жеп қалдым ғой. Тексеріс нәтижесі бүгін келеді деп еді. Қалай болар екен? Балам, сен жазылыпсың. Шынмен ба? Иә, құлыным, Аллаға шүкір. Мен ертең күн сәулесінде ойнай алам ба? Мектепке бара алам ба? Иә, дәрігерлер ауру өз-өзімен жоқ болып кетті деді. Кеш, құлыным. Алтыным, сен балақандар қиындар барып қалдың. Құлыным, Аллаға мың да бір шүкір.
болсаңшы, кешігеміз. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.